Assalomu alaykum, bawri keng, kewli darya, sahi ham danishpan, Qaraqalpoq xalqi. Assalomu alaykum, qadrli zamonlashlar. Bugunda sizning payizli shangaragingizda mehmondamiz. Bugungi yakshanba demalis kuningiz kewli o'tsin degimiz keladi. Albatta, demalis kuningiz kewli xotirjamlikda o'tsin. Eng tikarg'isi umrning go'zalligini bizga sezindiradigan jahllarimiz hamisha baxtimizga sog'-salomat bo'lsin degan tilaklarimiz bilan ko'rsatuvimizni nazaringizga usnamiz. Ko'rsatuvimiz barisida qandaydir bir kamchiliklar yoki texnikalik nosozliklar yuz bergan jagdayda siz buni albatta to'g'ri tushunasiz degan umiddamiz. O'tkini bizning duretuvchilik toparimiz sizlarga kewli kayfiyat namituvdi o'z oldina maqsad etgan. Demek azizler ko'rsatuvimizni ajoyib bir qo'shiq bilan boshlab olsak. Marhamat. Bilesiz be, bugün sportçılarımız dünya arenalarına çıkıp, elimiz bayrağın köklerge kötermekte. Elbette olardın kolga kırgızgen tabısları her birimizde maqtanış sezimin payda etedi. Dürüst aytasız, ısınday sportçılarımızdın biri Adilbek Yusupbayev. Ol, jüzü sportu menen şuğulanadı. Özbekistan Respublikası boyunca olimpiya normativlerin orınlağan jüzüşiler sanı besiu bolsa, olardın içinde Adilbek Yusupbayev'tin bar ekenligi maqtanışlı. Demek, hazırgı sujetimiz ısı sportçımız hakkında tayırlandı. Marhamat, birgelikte tamaşalayımız. Sport türleri içinde yüzü sportunun adam densaulığına paydası oğa da küşlü. Ol kan tamırları sistemasına jaksı təsir körsetedi. Organizmde tıraqlı immunitet payda edu arxalı, mausumlik keseliklerinin aldın aluğa kömekletedi.
Спорттун саламаттыгыбызга пайдалуу тарептерин терең угунган адам гана ар кандай спорт түрү менен шугулануу мүмкүн. Жүзүү спортунун тарыхы 15-16 асырларга туура келет. Жүзүүчүлөрдүн дастлепки спорт жарыштары 1515 жылы Венецияда өткөрүлгөн. Дастлепки жүзүү мектептери 18 асырдын экинчи жарымы, 19 асырдын башларында Германия, Австрия, Францияда ашылган. 19 асырдын ахырында жасалма суу хаузлары курула башлагандан кийин спортча жүзүү галабаласып кеткен. Суда жүзүү 1896 жылдан Олимпиада оюндар дастуруна киргизилди. Биздин элимизде болсо азелден суда түрлү оюн һәм жарыштар өткөрүлгөн. Жүзүү спорту боюнча дүйнө элдеринин спортчулары менен белдесе ала турган жүзүүчүлөр жетилип чыкпакта. Солардың бірі Әділбек Юсупбаев болып, ол Ташкент қаласында өткерілген Өзбекстан ашық чемпионатында 100 метрге баттерфлай ұсылында жүзі бойынша Токио 2020 Олимпиада нормативін орылады. Қуанышылсы Өзбекстанда Токио 2020 Олимпиадасы нормативін орылаған жүзішілер саны 5-ге жетті. Жүзі спортына қызықтырғаны себебі бұл жасылығымдан жүзіп білмегенмен, хамды. Сол жүзүүдө үйрөнүү үчүн Нөкс Олимпия Захиралар коллежине бассейнге келип, жүзүп үйрөнгөнмүн. Хам да ушул жерге келип, тренерлер мени жарыштар менен, шарт-шарайтлар менен кызыктырып, окууга таклиф этти. Нөкс Олимпия жерде коллеж мектеби интернатына 7-чи класска кабылданганма, хам сол жерде 6 жыл давамында спортчунун ууларын иштеп, көплөгөн натыйжелерге эрешкенмин. Сайланды командасына 2017 жылдан бери 2020 жылга дейин Сайланды командасында спортчу ууларын иштеп келмектемин. Олимпиада оюндары план боюнча 2020 жылы өтүү керек эле, хамда биздер сол 2020 жылга көплөгөн өзүбүздүн режелерибизди, планарыбызды түзүп коюп эдик. Мына мамлекетибизде коронавирус карантин себепле көп затлар, көп жарыштар, сборлор бекар этилди. Көп убактылуу танепсизден кийин биздер 2020 жылы октябрь айында өзүбүздүн спортчу ууларыбызды кайтадан баштап 2020 жылы ноябрь айында мисалы 2021 жылы апрель айында болгондой сол жарыш 2020 жылы ноябрда биздерге да шанс жаратылып берилгенде ол жарышта нормативке азгынтай жетпей калган болсо да өз кейпиятты түшүрместен алдында коюлган максатка энтилип мисалы мен 2021 жыл 13-17 апрель күндөрү байтактыбыз Ташкент қаласында Өзбекстан ашық чемпионаты болды. Хам сол жерде Олимпиада нормативин орынлап жолдама алууга эрештим. Келешектеги режелер алдыма коюлган азыр Олимпиада. Спортшыларымыздың қолға кіргізіп атырған табыслары олардың тынымсыз ізленуі һәм жеңіске ерісудегі ұмтылысларынан дерек береді. Бұның тикарында болса, тәжірибелі тренерлердің үлкен минеті бар. Сол спортқа Әділбектің ең бірінші келген уақытында сол Нөкс Олимпия жерлер колледжіне 7-ші класқа оқушысы болып қабыл етілген уақытта сол Әділбектің өзіндегі бар талантларын жүзеге шығару үшін біз көп жұмыстар алып барғанбыз. Сол жұмыстарды алып бару шағымызда бізге Нөкс Олимпия жерлер колледжі жамааты жүдә үлкен қол көмегін дейміз, қолдап батауларын берді. Себебі әрбір жарыстан келгенімізде кетіп бара жатқанымызда сол бізге қандай шарайлар керек болса әмбесін жаратып берген. Ешқашан ешбір зат өз-өзінен болмайды ғой. Әр кім қолдап қолдаудың арқасында, қошаметтеудің арқасында болады. Сол бізді әмбесі қолдап қолдап тұрған сол жамаатымызға, администрациямызға бәріне өз міндеттерімді білдіремін. Біз осы нәтижеге ерісу үшін біз бұдан бір 7 жыл бұрын әрекет істеп басылады десем де алжасбаймын. Себебі 2014 жылы Әділбек шәкіртім сол спортқа келген уақытында одағы осы таланттардың барын сол бар таланттан пайдалану үшін күні түні минет істедік. Сол Әділбек шәкіртімнің ең бірінші табысты қадемдері 2016 жылы Ферғана ойлаятында болған Өзбекстан чемпионатында жүзеге шықты десек те болады. 2017 жылы май айында сол нәтижеге ерісу үшін ең үлкен қойған қадемімнің бірі деп айтсам болады. Себебі 2017 жылы болған Науай ойлаятында болып өткен Өзбекстан чемпионатында сыйлы бірінші орын алып, һәм Өзбекстан сайлар командасы ағзасы болып, һәм сол сайлар командасы болғаннан кейін Ташкент қаласында оқушылық жиындары болды, һәм сол оқушылықтарға қатынасып өзінің үстінде еледе көбірек істеп өзінің жақсы жақтарына өзгертесем деп болады. Алдымыздағы резервіміз көп, біз еле бұның менен тоқтап қалмауымыз керек.
Мен Әділбек шәкіртімнен кейінгі шәкіртлер даярлауға дауам етіп отырмын. Біз бұның менен тоқтап қалмастан Әділбектің ізбасарлары бар екенін және де олимпиада чемпиондарын шығаруға әрекеттенеміз. Спорт – ден саулықтың күреуі. Спорттың қайсы түрі болмасын, инсанның саламатлығында өте пайдалы. Әсіресе, жүзу спорт түрін орны айрықша. Дұрыс айтасыз, Арман. Қазір интернет материалдары тикарында таярланған сюжетімізде жүзу спорт түрінің пайдалы тарифлері хақында толығырақ мағлұмат біліп аласыз. Тұрақлы түрде суда жүзу шынығулары жүрек қан тамыр системасы үшін пайдалы. Себебі жүзуді басылаған уақытта артериал қан басымы нормалласады. Жүрек тоқмалары шыныққанлығы себепле оның созылу шаңлығы артады. Демалу жолларыменен байланыслы кеселіклерде де пайдалы. Егер бронхит емесе өкпе ісінуінен азар шексеңіз, шпакерге маслахатлесіп, жүзуменен шұғылану керек. Нәтижеде өкпе шынығады, бұнан тысқары гипоксия, яғни кислород жетіспеушілігінің алдын алады. Нерв тамырларын тыншландырады. Су денені босастыру қасиетіне ие болып, буындардағы спазмларды жоғалтады. Ми дем алып, ұйқы һәм есте сақлау қабілеті жақсыланады. Суға түскеннен кейін барлық тәшвишлерді ұмытып, рухи зорығулардан құтыласыз. Остеохондрозды емлейді. Бассейнде жүзу әсіресе омыртқа сүйектерінде машқаласы бар науқастардың сүйекті шынығуына айлануы лазым. Бұл спорт түрі омыртқа қисаюының алдын алады, һәм буындар менен байланыслы артрит кеселігін емдеуде жақсы нәтиже береді. Аздырады. Бір саат суда жүзу нақ 500 килокалориядан азат етеді. Шынығуларға тұрақлы қатынау нәтижесінде зат алмасуы жақсыланып, артықша сантиметрлер өз-өзінен жоғала бастайды. Варикоздың алдын алады. Жүзуден кейін қан айлануы жақсыланады. Бұнан тысқары, тикарғы жүклеме балтыр һәм аяқ табанларына түскені үшін веналарда жиналып қалған қан тарқала бастайды. Бұлардан көрініп тұрыпты, әрбір адам жүзу спортыменен қанша ерте шұғылана бастаса, саламат тұрмыс тәрізіне сонша ерте әмел еткен болады. Баршамызға белгілі, саламат тұрмыс тәрізі ұзақ һәм бақытлы өмір сүрудің ең бірінші шарты. Әзізлер, біз бүгін студиямызға Нүкіс қаласы, Махалле һәм шаңырақты қолдау-қуаттау бөлімі басшылығының нұранилер менен ісілесу бойынша орынбасары Карамадин аға Қалендеровті мұрат еткенбіз. Ассалому алейкум, Карамадин аға, студиямызға қош келдіңіз. Ассалому алейкум, құрметті халқым, құрметті телевизор көруші достар. Мені бүгін сол беріп өсіпі е? Міне, Карамадин аға, міне, нұранилеріміз сол барлық уақытта сол жасларымызға өзлерінің мол өмірлік тәжірибесіменен үгіт насихат беріп жатыр. Біз әлбетте олардың кеңеслеріне сүйеніп іс тұтамыз. Бүгінгі күнде нұранилерді қолдап қуаттау бағдарында алып барылып отырған жұмысларменен сол сәубетімізді бастап алсақ. Міне, бүгін біздің Нүкіс қаламызда 28 мыңнан астам нұрани пенсионерлер болып, еліміздің, халқымыздың рауаждануына өздерінің бұрын мінетлерімен қызмет еткен үлкен әулетлер болып есапланады. Бұлардың қазіргі күнде қаламыздағы жастарды, қаламыздағы басқа да елдерді тәрбиелауда өздерінің бұрынғы мінет жолдарыменен, өздерінің істеген істеріменен үлгі болып жүзе келмекте. Енді біздер бұл нұранилердің қазіргі уақытта қолдап қуаттау мақсатында біз Нүкіс қаласы махалламыз шаңырақты қолдап қуаттау бөлімі тарапынан 2021 жылы февраль айының басында нұранилеріміздің бір топарын Өзбекстанның пайтақты Ташкент қаласына зияратқа туристік сапармен апарып қайттық. Енді бұндағы мақсатымыз не? Мақсатымыз сол бұрын минет істеп, халқымыздың рауаждануына өздерінің үлкен минетімен үлес қосқан қазіргі демалыстағы әулетті сол
күннен күнге ровожданып баратқан Өзбекстанның пайдақты, бүткіл Өзбекстанның ровожданбай атқан жері жоқ, гүлденбай атқан жері жоқ. Солардың ішінде Өзбекстанның даруазасы, Өзбекстанның пайдақты Ташкент қаласын апарып көрсеткеніміздің мақсат қандай өзгерістер, қандай ровожданулар болып жатыр. Соларды көріп нұраниелеріміздің көңілі қош болып, өмірден разы болып жасасын деген мақсатта со саяхат жүргіздік. Енді Ташкент қаласына енді күнде деп айтсақ болмайды, бір 2 айдан 3 айдан барып тұрған адам болса үлкен өзгерістерді көреді. Даже бір жыл бұрын барған адамдар болса даже танымайым қалуы мүмкін. Сол себептен biz sol nuranilerde Taşkent kalasında ülken ulamalar ötken, ülken ziyariler ötken meşgiler yapardık. Onlar da gördü, ziyaret etti, Kur'an tilavat etip ruhlarına tebersine aytıldı. Sonra bir katarda 2020 yılı Jeñis'tin 70 yılına arnalıp düzülgün Jeñis bağı deyimiz, sol bağıtı aparıp körsettik. Onu eli hiç kim korkun yok oldu. So, bu ötkeni bu 20-lanşı yıl ne bop kaldı? Bizde karantin özleriniz, hemenizin kabarınız var. Sayakat duğu özlerine den sağlıkları hemenge uayın boldu. Kalkımızda aman esen so, belakadan aman sakla uşun karantin kağıdıları jüda katlı yengizildi. Söğütüp soğan apardık. O yani, baktın işine kirsen, tap 41-45 yıllardaki Urus maydanına kirgen deyip olasın. So, Urus'un anındaki tankler, samolyotlar, Urus babatkan yerler, akoflar degen dey. Sonu birinci ret körüp, so, bizim nuranilerimizge nesip etti. Jüda körüp, kuanıp, neyip kaytı, jüda tasir alıp kaytı. Енді бұл Карамадинаға сол орында сөзіңізді бөлсем, мен нұранилер хақында мен сол сөз етілгенде біз ең дәслеп бізге бүгінгідей сол абадан тұрмысты, бақытлы тұрмысты жасауды ұнам еткен сол екінші жер жүзілік ұрыс қатынасушыларының мәртілік істерін сол құрметпенен тілге алғымыз келеді. Міне, олардың сол пидайлығының арқасында бүгін аспанымыз ашық, еліміз тыныш, міне, бақытлы тұрмыс кешірмектеміз әр біріміз. Міне, 9 май еслеу һәм қадірлеу күні жақыласпақта. Міне, бұл сәнені белгілі дәрежеде шөркемдестіруде қандай жұмыстар әмелге асырылмақта? Енді бұл жеңіс өз-өзінен болған жоқ. Жеңіс үлкен жоғалтулармен болды. Бұл жеңісті тәмінделуге соғақта ауқам дейміз, совет азылар ауқамы. Барлық республикалар соған тіккелей өзінің отанындай болып қатынасты. Соларның ішінде біздің Өзбекстаннан 1,5 миллионға шамалас жерлестеріміз қолдарына құрал алып, біздердің осы бүгінгі жақтылы өмір, парахат өмірімізді тәмілдеуге атланды. Біздің Қарақалпақстаннан 66 мыңға шамалас жауынгерлер кетті ұрысқа. Солардан 34 мыңдай жауынгеріміз қайтып оралмады. Енді ол не деген жоғалту? Адамға ең бірінші рет не керек? Денсаулық керек. Екінші тыныштық керек. Сол тыныштықты сақлап беру үшін келешек аулатқа осындай жақтылы, бақытлы заманды несіп еткен ата бабаларымыздың құрметін жүде біз жоғары қоюымыз керек. Соларды есапқа алып, кеше ғана жақында президентіміздің парманыменен сол жылдарда ұрысқа қатынасқан ұрыс майыпларына her kaysına 12 milyon somdan akşalay sıylık beru hakkında parman kabul edildi. Yendi onu kuru akşalay sıylık emez. Yendi sonu mınanda gelingin parmanın içinde. So sıylıktı, mesela respublika başçıları, oblas başçıları, kala, rayon başçıları aparıp so nurayiliğimiz gibi özleri tapsırsa, onların köylü onlardan bitir kötörület degin tapsırma minun sonunda tapsırma verildi. Yendi bizim azı Karalpastan'da sonuçta adam Rus'a katnaskan bolsa, yendi ömürdeğine ötüp baratır. Jeñis'tin tamam boğanına 76 yıl boğup atır. Bizler tuğulmastan burun, Jeñis benim tuğulganımız da bizler. Yendi kalıp durgan bizde teberk insanlar kalıptı. Respublikamızda 6 adam kalıp durptı, Rus katnaskuşusu. Soların içinde kalamızda 1 adam kaldı. 1 Rus katnaskuşusu kaldı. Yendi Kudakalese bayram atrafında, Arafasında soğan
kalamızın başları, respublikamızın başları barıp saltanatlı türdü jerdem kolların sözüp janağı prezidentimizin aytqan savatını tapsırat degen ümitdemiz. Ondan başka da yeni urus katnası uçları, soğakta urusqa ketken koru barıp urusqa azamlar men jeñis paydı yes almaysan. Tılda solarda azıq avqat bilen, kural jarak bilen tämiinlewge şurada özlerinin minnetini sindirgen adamlarım köp boldu. Özünü özü o jeñis bolmaydı. Demek sol tılda da kızmet etken sol adamlar bugünkü künde sol memleketimizden itibarında olardı medicinalık hamde satsalık tarepten kollap kuatlaw bağdarında da sol bir kança jumıslar islep atırsız. Sol emes be? Elbette dürüst. Öykeni bizim azır kalamızda 20'a jakın tıl artında kızmet istegen apalarımız, ağalarımız var. Solardın 18'ü ayel adamlar, kalan 12'si yer adamlar. Yeni solara nan nusağında teberik. Өйткені өзіне өзі жеңіс болмайды. Солардан құрмет ету біздердің вазипамыз. Солардың қызметін сол уақыттағы істеген нәрселерді үкіт насихатлап бару. Біздің жастарымызды сол рухта тәрбиелеу бізге үлкен бір сауап істеп ойлаймыз. Әлбетте сол жастарымыз сол тыныштықтың қадіріне жетіп, міне сол ата-бабаларымыздың сол ісімін құрметпенен тілге алса, әлбетте сол мақсатқа мұвафық болады демекшісіз. Ова, енді мынандай да hazırki jastar o vaqtı körgön joq. Tarihti oqu kerek. Men oyimcha da oqu kerek. Mana hazır urush turalı kino filmler çıkarılıp atır. Solardı körü kerek. Sol vaqtta qanday boldı? Qalay keldi bu jeñis? Qalay boldı? Sonu hammesin jastardın sanasına sindirip barmamız kerek. Ham mehir oyatuvımız kerek. Masalan urush davrında Özbekistan halkı sol vaqttagı urush bobatqan фронт болып атқан жердегі әкешілер өліп қалған 34 мыңнан зият балаларды әкеп өзінің бауырына алып тәрбиелады. Россиядан, Беларусиядан даже орыс балалар өзбек елінде бір күйінде болды ана неше баланы тәрбиелады деген. Со өздерінің атын өзбек тілінде айтып, ана атамызды ата, ана баққан кемпірін мама деп еліге шегем дейді солардың ұрпақлары қатынасады дейді. Себебі ашықта жеген зағараның тоқылықта есі кетпейді дегенде, балаларымыздың соғақлары қанына сонда етіп, мекір берген өзбек қалқының кем құшағын сіңдір алған. Енді сонда етіп тәрбиеласақ, біздің балаларымыздан келешекті құдайым ұрыс болмағай. Ұрыстың аты өшсін дейді ғой. Сонда жақтылы өмірде жасау келешек әулетлерімізге несіп етіп жүре бергей. Әлбетте дұрыс айтасыз. Міне сіздер де сол нұранилеріміз де алдымызда жолбасшымыз сыпатында һәмеше орныңыз төрден болсын. Әлем сол жасларды сол туры жолға бағдарлауда шаршамаң дейміз. Жұмысларыңызда табыслар тілейміз. Бүгінгі біздің мейманымыз болғаның үшін, уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін сізге көп-көп рахмет айтамыз. Сау болыңыз. Әзізлер, біз көрсетуімізді давам еттіреміз. Міне, білесіз бе, Арман, біз әр біріміз ата-ана сұпатында сол перзент тәрбиесіне оға да жауапкершілік пенен қарауға әрекет етеміз. Дұрыс емес пе? Дұрыс айтасыз, перзенттеріміз өміріміздің мазмұны, ертеңгі давамшыларымыз. Сондықтан да біз оларды ақыли һәм физикалық жақтан толық рауажландырып, тұрақлы түрде бақылап барамыз. Әсіресе олардың сөйлеу қабілетін асыруда шаңылтпашылар, қосықлар, тақмақлар ядлатуға әрекет етеміз. Әлбетте, перзентлеріміздің тілі оға да ширын. Біз ата-аналар, егер де перзентлеріміздің тілінде қандай да бір нұқсанларды анықласақ, оны ерте дәуірінде сезіп, дефектологқа мұражат еткеніміз мақұл болады. Демек, қазіргі сюжетімізде Әжінияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институты дефектология қанегелігінде алып барылып отырған жұмыстар хақында сөз етеміз. Мархамат, біргелікте тамашалаймыз. Әжінияз атындағы Нөкіс мемлекеттік педагогикалық институтында мектепке шекемгі тәрбие һәм дефектология кафедрасы, дефектология бойынша қанегелік кафедра болып, кафедраға педагогика ілімдері кандидаты доцент Бекімбетова Айнагүл басшылық етеді. Дефектология, яғни логопедия тәлім бағдарында тіл кемшіліклерін коррекциялау бойынша қанеге даярлап шығару нәзерде тұтылған. Дефектолог қанегелер арнаулы мектеп-интернатлар, арнаулы мектепке шекемгі білмендіру шөлкемлері, ұлыма білмендіру мектеплерінде, мектепке шекемгі білмендіру шөлкемлерінде,
балалар мүрөбет үйлөрү, мехрибанлык үйлөрүндө логопед, ден саалыкты сактоо министрлигине карасылы мекемелерде болса, дефектолог, логопед, сурдопедагог, олигофренопедагог, тифлопедагог канегелер, мамлекеттик эмес өлкөлөрүндө дефектолог сыпатында кызмет көрсөтөт. Hazırgı uaqta mektepke şekemgi tarbiya ham defektologiya kafedrasında 9 professor oqutuvchilar xizmet körsetpekte. Olar defektologiya talim bağdarında talim tarbiya jumsların alıp baru menen birge zirek studentler menen islesu jumsları alıp barıladı. Sondayaq jas defektolog dögeregi şölkemestirilgen bolıp, olar logopediyalıq şınıgular ötkeru üşin kolaylı aspap üskenelerden paydalanıp, sabaqtan soñ şınıgular menen band boladı. Har kıyla logopediyalıq seminar treningler şölkemestirilip baru arkalı imkaniyatı şeklengen hem tilinde nuksanı bar balalar menen individual birge islesu. Bunun natijesinde studentlerin bilimlerin ameli könlükpege aylandıru jaksı jolga koyulgan. Bul bolsa zaman talabına say basekkege şıdamlı maman kadrlardı tayarlap şıgaruda ahmiyeti ülken. Defektolog logoped düşünçesi nutqda nuqsoni bo'lgan bolalarning o'ziga xos kamchiliklarini aniqlash, ularning tibbiy jihatlariga tashxis qo'yish, shuning bilan birga psixologik xususiyatlarini o'rganish va tashxis asosida nutqda nuqsoni bo'lgan bolalarga ta'lim-tarbiya berish yo'nalishlari bilan shug'ullanib kelyapti. Bu joyda ta'lim olayotgan talabalarimiz nutqda nuqsoni bo'lgan bolalarni psixologik tekshirish usullari bilan tanishadilar. Shuning bilan birga tanishuv asosida qo'yilgan tashxislar orqali nutqda nuqsoni bo'lgan bolalarga maktabgacha yoshdagi, shu bilan birga maktab yoshidagi bolalarimizga nutq nuqsonlarini bartaraf etish usullari bilan ishlashish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Ushbu mutaxassislik O'zbekiston Respublikasi miqyosida 5ta joyda tanlangan, asosan ularning bittasi Nukus Davlat Pedagogika Institutimizga to'g'ri keladi. Bu yo'nalishda talabalarni tayyorlashimizdan maqsad Qoraqalpog'iston Respublikasidagi va shu bilan birga yaqin qo'shni bo'lgan viloyatdagi bolalarimizga nutq nuqsoniga ega bo'lgan va imkoniyati cheklangan bolalarning o'z tashxislarini inobatga olgan holatda nutq nuqsonlarini bartaraf etish hisoblanadi. Ya'ni oddiy holat bilan biz baho beradigan bo'lsak, bugungi kunda bolalarimiz orasida nutqiy tovushlarda talaffuz qilayotgan paytimizda kamchilikka ega bo'lgan bolalarimiz mavjud. Masalan, s tovushlarini j, z, sh tovushlariga almashtirib aytadigan, ko'pchilik holatda keladigan r tovushlarini l, y tovushlariga almashtirib aytadigan holatdagi bolalarimiz mavjud. Bu bolalarimiz bilan ota-onalar ko'proq logopedik xizmatlardan foydalanish imkoniyatiga bo'lishlari kerak, sababi ota-ona ko'pincha baho beradi, bu tovushlar bolada o'z-o'zidan chiqib ketadi degan munosabatda bo'lishadi. Lekin logopedik xizmatlarga biz murojaat qilmasak, logoped faoliyatidan foydalanmasak, bu nuqsonlarning bartaraf etilishi bir muncha uzoq muddatga cho'zilishi mumkin. Shu sabab bugungi kunda biz maktabgacha ta'lim muassasalari bilan bir qatorda umumiy o'rta ta'lim maktablarining boshlang'ich sinf bolalarida ham bunday kamchiliklarni kuzatish imkoniyatiga egamiz. Aynan mana shu kamchiliklarni erta bartaraf etish va shu bilan birga erta yo'lga qo'yish bu asosan defektolog logoped kasbiga ega bo'lgan shaxslar tomonidan amalga oshiriladi. Сондай-ақ, мектепке шекемгі тәрбия һәм дефектология кафедрасы оқушылар менен бірге ислесу шартнамасы тикарында республикамыздың арнаулы мектепке шекемгі тәрбия шөлкемлері мектеп-интернатларда амелият өтейді. Жұмақластырып айтқанда, бұл жерде өміріміз давамшылары болған перзентлеріміздің ешқандай физикалық һәм рухи нұқсанлары, рауажлануының психофизик айырмашылықларын үйрену, оларға арнаулы тәлім-тәрбия орталығын жарату һәм бұл кемшіліклерді әсте ақырынлық пенен, олармен индивидуал шұғылану арқалы бүткілі жоғалту үшін жас дефектологлар таярланады. Жап жасыл түске енген табиатымыз оға да гөздал. Бұндай гөздалық әлбетте дөретуші инсанларды айрықша ілхамландырады. Бірі жанға жағымлы қосқылар дөретсе, және бірі табиат гөздалығын қыл қалемлерінде сәулелендіруге әрекет етеді. Демек, қазіргі сюжетіміз әр жылы өткерілуі дәстүрге айланған сүретлеу һәм
Әмели өнер фестивалы мысалында тайырланды. Мархамат. Жасларды қоллап қуатылау, һәм халықтың саламатлығын бекемлеу жылына арналған жаңа Өзбекстанда еркін һәм паравон жасайық сүрені астында халықаралық дәстүрге айланған сүретлеу һәм әмели өнер фестивалы өткерілді. Фестиваль республикамыздың барлық қала һәм районларында белгілі художниклер һәм көркем өнер зерттеушілері Ташкент қаласынан келген меймандар қатынасуында көтеріңкі рухта өткерілді. Фестиваль шеңберінде пайтақтымыздағы жоғары оқу орынлары, қанегелестірілген көркем өнер мектеплерінде, музейлерде, еліміздің белгілі художниклерінің қатынасуында ұшырасулар, шеберлік сабақлары өткерілді. Солардың бірі Қарақалпақстан Республикасы қанегелестірілген көркем өнер мектебінде де жоғары дәрежеде өткерілді. Қарақалпақстан Республикасы көркем өнер академиясы Қарақалпақстан бөліміне қарасты көргізбе сарайында со фестивальдің салтанатлы түрде ашылуы, соның менен бірге Қарақалпақ художниктерінің жұмысларынан ібарат көргізбенің ашылуы сондай бір үлкен көтеріңкі рухта алып барылды. Соның менен бірге Қарақалпақстан Республикасы Игорь Витальевич Советский атындағы көркем өнер музейінде де бірқатар ләжлар алып барылды. Атап айтқанда Өзбекстан көркем өнер академиясы хақиқи ағзасы академик Акбар Абдуллаевич Хакимов лекция оқыды заманауи суретлеу өнері хақында сол музейде. Соның менен бірге музейде суретлеу өнерінде миллилектің сәулеленуі деген атамадағы ілми конференция алып барылды. Бұл конференцияда көркем өнер зерттеушілері, музей қызметкерлері, кинематография қызметкерлері, һәм басқа да осы тарау білгірлері өзлерінің шығып сөйлеуі арқылы әрқилы атамадағы әрқилы мазмұндағы докладтарымен қатынасты. Сондай ақ орылларда балалар музыка һәм көркем өнер мектеплерінде атақлы художниклармен, белгілі художниклармен ұшырасулар һәм шеберлік сабақлар алып барылды. Һәм ең қызықты болған уақиялардың бірі бұл Архабатс әскери округ әскерлерімен біргелікті бір топар жас художниклердің шылқыққа һәм шылқыққа тарапындағы орылларға саяхат жасағаны һәм сол жерде пленер шөлкеместірілгені ашық хауа астында олар жұмыслар сіледі, картиналар сізді һәм сол жерде оқушыларға шеберлік сабақтар да көрсетілді. Бұл жерде осы көркем өнер мектебінің оқушыларының қатынасуында шеберлік сабақтары һәм олардың жұмысларынан ібарат көргізбе шөлкеместірілген. Міне осы жұмысларымен жақыннан танысу мүмкіндігі болып отырды. Және күн давамында бұдан тысқары басқа орылдарда да бірқатар ләжларды әмелге асырамыз. Ұшырасуға келген меймандар жас художниклердің түрлі жанрдағы картиналарын тамашалады. Он бармағынан өнері тамған шебер қызларымыздың қолдарынан дөрелген халқымыздың миллилігін өзінде сәулелендірген. Һәр қилы қол өнері үлгілерін көріп, олардың бейнетлеріне мүнәсіп баға берді. Бұндай ұшырасулар пайтақтымыздың түрлі орындарында шөлкеместіріліп, шіде үлкен қызығушылықпенен алып барылды. Бүгін мана көп көргізмелеріні тамаша қылдым. Ең асасы берді, бір адамға есте қаладыған нәрсесі, мана біздердің яшлық дәуірлерімізді алсақ, мәші тәсвірі сәнетті шарау етқандай бүген, хазіргі мәсінен дәуірді, мұстақылық дәуірден, мәне 30 елік бүйіл мұстақымыз юбилей күтіп алынады, қатты тәнтіне білен, мәне шүн 30 ел арасы да, мәсінен тәсвірі сәнет қанчалық руажланды. Ва шарау етлер жүдейім әжайып яратылген, дәулетіміз таманыдан итібар білен шарау етлер яратылген ки, үшен үшін хазір шағырт, ұстаз, ән-әнәләрі, әлбәтті қаты-қаты байрамнан ташқарайым көргізмелер ұйыштырылады. Бұ көргізмелерінің байысы нөмәкі, бұ халқымыз әлбәтті оларының эстетик тұйғысы, мәнәвиятты рожланады. Бұндан, мәсәлі, әр бір кіші өзіге бұған бір тасыратлар қалдырады. Рассамларын, көргізмелерін ішлерден нәтижесі де әр біріге өзіге, ижадыға ереше бүген бағалар берілді. Әмі рассамларға,
Hem de ben şu Karakalpak tasviri sanat mektebindeki talim alıyorken okulçularga bu elbette yollanma deyip ayetiş mümkün. Bunlar gelecekte katta icatkar rassamlar bulup yetişige bu her yıl gibi en anaga eylengen bayram onlarga katta bir yol kursatken de buladı. Бұл өткерліп атырған ілажылардың негізінде болса, жасылардың көркем өнерге қызығушылығын арттыру, олардың бос уақытларын мазмұнлы шөлкемлестіру, ана уатан туылған жерге болған мехрін еле де арттыру, соның менен бірге көркем өнер тарауы шайдаларының ортасындағы достық мүнәсебетлерін және де бекемле болып табылады. Міне бізлерге ажыратылған эфир сағатлары да өз жұмағына жетпекте. Бүгінгі күнге ережелестірген жұмысларыңыздың сәтті болуына тілектеспіз. Демек, әзізлер, күн дауамында сізді кеулі кейпият тәрк етпесін. Бар мехір мұхаббатыңыз бенен жақынларыңызға қуаныш ұласу, бүгінгі күніңіздің тикарғы уазипасына айлансын деген жақсы тілектер менен көрсетуімізге жұмақ жасаймыз. Және амалықта көріскенше, сау-саламат болыңыз.